Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін үй жағдайында ресторандағыдан еш кем түспейтін осындай дәмді бургерлер дайындаймыз. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен бургердің булочкасын дайындаймыз. Ол үшін бізге жылы сүт, 1 ас қасық тұз, 2 шай қасық қант және 1 ас қасық ашытқы қажет болады. Одан кейін бір жұмыртқаның ағын, ертілген сары май және ұнымызды қосып, жұп-жұмсақ қамыр илейміз. Егер де сіз менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, онда каналға тіркеліп, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыз. Сонда алда шығатын жаңа видеоларды жіберіп алмайсыз. Енді қамырдың бетін жауып, жылы жерге 1-1,5 сағатқа көтерілгенше қалдырамыз. Қамыр көтерілгеннен кейін 120 граммнан бөліп, дөңгелек булочкидің формасын дайындаймыз. Бетін жауып, көтерілгенше қалдырамыз. Осы аралықта фаршымызды дайындаймыз. Фаршқа дәміне қарай тұз, қара бұрыш қосып, жақсылап араластырамыз. Фаршты 90 граммнан бөліп шығамыз. Енді фаршты дөңгелек формаға келтіреміз. Оны арнайы форманың көмегімен жасауға болады, немесе осылай қолыңызбен де жасауға болады. Котлеттерімізді 15-20 минутқа холодильникке қоямыз. Булочкиларымыз көтерілді, енді үстінен кішкене басып шығамыз. Одан кейін бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, қалауыңызша кунжут сепсеңіз болады. Қызып тұрған 180 градус пеште 20-25 минут толықтай қызарғанша пісіріп аламыз.
Енді котлеттерімізді майсыз табада екі бетін қызартып, қуырып аламыз. Булочкилер осылай жып-жұмсақ болып шығады. Енді булочкиді ортасынан кесіп, екі бетін табаға қызартып аламыз. Енді бургерімізді жинаймыз. Соусқа кетчуп және майонез қосамыз. Булочкилерімізге бір-бір шай қасықтан соус салып шығамыз. Одан кейін салат жапырақтарын, котлетті, торалған қызанақты, қиярды, үстінен пиязды саламыз. Одан кейін бургерге арналған сырымызды қоямыз. Сырды негізі котлеттің жанына қойсаңыздар болады. Менде орындар ауысып кетті. Осымен бургеріміз дайын, өте дәмді әрі тойымды болды. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Егер видео ұнаса, видеоға лайк басып, төменге өз пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады.